Хабарымызды жалғастырайық. Өңірде қару жедел алдын алу шарасы өтуде. Ол шілденің 18-не дейін жалғасады. Шараның алғашқы 3 күн ішінде теріскейлік полицейлер 2000-нан аса жерлесімізбен жүздесіп қаруларын тексеріпті. Нәтижесінде сақтау талаптарын бұзған және ату құралын заңсыз ұстаған 57 азаматты жауапкершілікке тартқан. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Здравствуйте, участковый инспектор полиции, лейтенант Вертасов. Проверка оружия. Рашите? Да, конечно, проходите. Қаруды сақтау мерзімі мен талаптары, құжаттардың дұрыстығы. Бұл қару жедел алдын алу шарасы барысында ескерілетін басты қағидалар. Аталған шараға теріскейлік 290 қызметкер жұмылдырылды. Олар 88 топқа бөлініп қызмет етуде. Мамандар алғашқы 3 күннің ішінде 2000-нан аса қару иесін тексеріпті. Нәтижесінде бір жерден екінші орынға қоныс аударса да, ату құралын тіркеуге қоймаған 35 азамат анықталыпты. Бұдан бөлек қаруды сақтау, тасымалдау ережелерін бұзған 21 солтүстік қазақстандық жауапқа тартылған. Олардың төртеуі өздеріне тиесілі затты арнайы сейфтен тыс жерде сақтаған. Жедел алдын алу шарасы шеңберінде Мағжан Жұмабаев ауданының полиция бөлімінің қызметкерлері Мағжан Жұмабаев Писаревка ауылында 1989 жылы туған азаматтың иеліктегі үйге іргелес гаражында полиция бөлімінде тіркелмеген бір ұңғылы калибрі 16-шы ЗК маркалы тегіс ұңғылы қаруын алып қойды. Жалпы 3 күннің қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодекстің 482-ші бабы жеке және заңды тұлғалардың қаруды заңсыз иеленіп алуы, беруі, өткізуі, сақтауы, алып жүруі, тасымалдауы бойынша 57 азамат жауапкершілікке тартылған. Оның 43-нен қару тәркіленді. Ақтолқы Сұлтанханқызы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.